16 жасаймыз. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілген жазбыр. Жақшаның ішінде модуль ішінде 2x алынған 1 алынған 3. Модуль ішінде 2x алынған 1 алынған 1 0-дан үлкен деген екен. Көрдіңіздер ме? Мына жерде модуль. Енді қараймыз 2x алынған 1-дің модулі 1 t-ға теңейік. Сонда бізде t алынған 3 t алынған 1 0-дан үлкен деген шығады. Сонда t тең емес 3-ке t тең емес 1-ге. Сонда бұл жерде не шығады екен? 1 және 3. 1 деді, 0 емес 1. Кішкене дұрыстап жүрейік. 0 және 3 деген жауаптар екен. Қараймыз. Енді 0-ді беріп көрейік. 0-ның аяқта 0-ді берсе теріс теріс. Яғни оң теріс оң. 0-ден үлкен дегенде оң таң боламыз. Екі жағы болатын болса бізде біріккен болады. Яғни модуль ішінде 2x алынған 1 бірден кіші. Модуль ішінде 2x алынған 1 3-тен үлкен деген шығады. Бірінші өз ішінен қиылысқан болады. Яғни 2x алынған 1 бірден кіші. Минус 2x алынған қосылған 1 бірден кіші деп шығады екен. Екіншісі бізде ол біріккен болады. Өз ішінен біріккен. Я модульге қарап тұр. 2x алынған 1 3-тен үлкен. Минус 2x қосылған 1 3-тен үлкен екен. Енді бір реттеп жүргізіп алайық. Осы екеуінен шығарып алайық. Так, өз ішінен болатын болса, бұның несі екен? Біріккен. Көрдіңіздер ме? Бұдан былай шығып тұр. Келесіден біріккен болады екен. Ішінен шығады екен. 2x-тен x бірден кіші деген шығады екен. Бірінші жаққа түссе 0 болады да, x 0-ден үлкен деген шығады екен. Екінші біріккеннен x 2-ден үлкен деген шығады екен. 1-де 4 болады ғой. Енді мына жақта 2 болады да, x минус 1-ден кіші деген жауаптар шығады екен. Түсінді ма? Яғни мына жерде белгілеп сатым болсақ, екеуінен біреу шығарып алайық. Біріншіден 1-ден кіші деп тұр екен. 0-ден үлкен деп тұр екен. Көрдіңіздер ма? Ал ең мына екеуінде бізде бірінші 2-ден үлкен деп тұр екен. Минус 1-ден кіші деп тұр екен. Ал бізде енді біріккеннен біріншісінен шығады. Мына 2 сызбадан қызылмен белгілеп қояйық қазір. Так, бірінші 2 сызбаның қызылысқанын екеуінің біріккенін аламыз. Біріншісінің қызылысқанынан бізде 0-де 1 деген шығады екен. 0-де 1 деген шығады екен. Ал екіншісінен бізде екіншісіне минус 1-ден кіші. Яғни минус 1-ден кіші. 2-ден үлкен деген шығады екен. Сонда осылардың біріккенінен бізде мынандай шығады екен. Қараңыздар. Минус 1-ге дейін. 0-ден 1-ге дейін. 2-ден шексіздікке дейін деген біздің ізделінде жауабымыз шығады екен. Балалар түсінді ғой. Міне қараңыздар. 22-ші семіз теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілген жазбырақ. X қосылған 3. 3 қосылған модуль ішінде x екен. Жеке-жеке модульді 0-ге теңейміз. X тең минус 3, x тең 0. Енді сатын болсақ, минус 3 және 0. Модульдің ішін жазып аламыз. X қосылған 3 және x. Минус 3-тен кіші, минус 4-ті берсек теріс, теріс. Минус 1-ді берсек оң теріс. Өйткені мынаны орнына әкеп қоямыз. Оң, оң екен. Онда 3-ке бөліп қарастырайық. Қараңыздар, бірінші мен қызылмен белгілеп алайын. Бірінші жағдай бізде минус шексіздікте минус 3-ке дейін деп алайық. Онда бірінші. Біріншісіне минус таңба, екіншісіне де минус таңба қоямыз. Минус x минус 3 болады. Модельдің алдына қоямыз. 3 минус x болады. Сонда минус 3, 3 болды. Онда мына жауаптың барлығын қабылдайды деген сөз. Көрдіңіздер ма? Екінші жағдай бізде минус 3-тен 0-ге дейін екен. Онда жазайық, бұл екінші жағдайымыз. Біріншісінің алдына оң, екіншісінің алдына минус қояды екен. Оң қояйық. Ол x қосылған 3 жазылады да, минус қойсақ 3 минус x болады екен. Яғни сол жағын өткізсек 2x, мына жақ оң жағын өткізсек 0 x 0-ден кіші деген жауап болады екен. Сонда екеуінің біріккенінен минус шексіздікте 0-ге дейін деген жауап шығады екен. Енді үшінші жағдай бізде 0-ден шексіздікке дейін. Көрдіңіздер ма? Енді 0-ден шексіздікке дейін болса, үшінші жағдай екеуінің алдына да оң таңба екен. Оң қоятын болсақ, x қосылған 3,
Кіші x қосылған 3-тен бұда шешім жоқ. Кіші болмайды, екеуі тең емесе кіші десе болады, шешім жоқ. Енді үшеуінің не істейміз? Біріккен жазады екеміз. Онда үшеуінің біріккен жазайық. Үшеуінің біріккен. Яғни біріншіден не шығады екен? Біріншіден қарайық. Яғни мына жауаптың барлығын алады. Минус 3-ке минус 3-ке дейін. Бірінші жауап міне тұр. Мынаның бәрін алады. Екінші жауап минус 3-ке 0-ге дейін. Үшіншіде шешім жоқ. Сөшенің біріккенінен минус 3-ке 0-ге дейін деген жауап алынады екен. Түсінді ме балалар? 27-ші семіз. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Берілген жазып алайық. 4. Модуль ішінде x алынған 5. Минус x квадрат қосылған 10x алынған 20 екен. Енді былай істейік. Бірінші сол жағын өткізіп жіберейік белгісіздер. Яғни 4 x алынған 5 тұрсын. X квадрат алынған 10x болады екен, қосылған 20 болып шығады екен. Енді біз былай істейміз. 4 x алынған 5 x квадрат алынған 10x қосылған 20-ға 1 5-ті қосып алынған 5 деп жазайық. Сонда мынау формула келеді. 4 модуль ішінде x алынған 5. Бұл x алынған 5-тің квадраты алынған 5 болады. Сонда 4 x алынған 5 модуль ішінде x алынған 5-тің квадраты алынған 5 екен. Модуль ішінде x алынған 5-ті біз t дейік. Сонда 4t t квадрат алынған 5. Сол жағын өткізсек, t квадрат алынған 4 алынған 5 нөлдің ішінде бағыт өзгереді. Енді бұл t алынған 5-пен неге жіктеледі? T қосылған 1-ге жіктеледі екен. Сонда бұл жерден t тең емес 5, t тең емес минус 1 шығады екен. Енді белгілеп алайық. Минус 1 және минус 1 және 5 екен. Ортада 0 бар. Әкеп 0-ді қойсақ минус 10. Яғни минус екен. Біз ортасын аламыз. Яғни 10. 0-ден кіші дегеннен кейін. Онда ол бізде қиылысқан болады екен. Яғни мына тың әкеп орнына қоямыз. Модуль ішінде x алынған 5 не болады екен? Яғни минус 1-ден үлкен. X алынған 5 5-тен кіші екен. Біріншінің жауабы бізде минус 8-тен 8-ге үлкен. Теріс сана модуль үлкен. Екіншісі қиылысқан болады. Яғни x алынған 5 5 минус 2 қосылған 5 5 екен. Бұл жерден енді қиылысқанына бір рет алатын болсақ, біріншіден минус шексіздіктен шексіздік деп тұрмыз. Екіншіден шығады екен, яғни қиылысқан 2 соңынан кіші, x 0-ден үлкен деген шығады екен. Сонда бұл жерден 0-ден 10-ға дейін деген сөз. Ал келесінде бізде минус 8-ден 8-ге екеуінің қиылысқанынан бізде 0-ден 10 деген ізделінді жауабымыз шығады екен.